Армысыз қазақ ұлты. Баршаңызға Алланың сәлемі болсын. Осы 2 күн бұрын өзге жат жұрттықтар келатыр екен, анау мынау деп айтсам, қумаш дейді да. Енді TikTok каналды, YouTube каналдарды бәрін ашыңыздаршы. Әлемнің ученыйлары обсерваториялық түрде дүниежүзі бойынша көріп жатыр, жүріп жатыр. Енді ол мен айтамын да, бізде Ақсарбас кітабында бәрін айтып жатыр, жерүйік Балқаштың жанында деп. Сонымен бәрі бүйтіп жатыр ғой, аға. Мен қуды десеңдер, онда мен сіздерге тағы бір дәлел айтып берейін, аға. Ақыр заман келгенде көктен Иса, жерден Мәді шығады деп қазақ айтқан. Иисус келеді деп орыс айтқан. Исламдан айтқан. Иса келеді деп. Келатқан белгісіз бейне мүмкін Иса шығар келатқан. Қалай ойлайсыздар ағайын? Қайсымыз қуып кеттік? Жоқ, әлде діндегі келатқан Иса ол басқа Иса ма? Күтіп жатқан жоқсыз ба? Бүткіл христиан діндері, біздің ислам дінінде жүрген біздің имамдарымыз айтқан жоқ па, жақында Иса келеді деп. Сондықтан бәрі мүмкін. Бірақ мен айттым да, көктен келмейді, жерден шығады деп. Может, жерден Мәді шығады. Бірақ бәрі Балқаштың жағасында болады. Мына комментарий жазады ғой. Өзінің оқығанына, өзінің білетініне сенбейтіндер ғана комментарияда жаман сөздер жазады. Неге? Өзі оқиды да, оған өзі сенбейді. Өздері Құранды оқиды да, Құранда Иса түседі деген бар. Сөйтеді да, олар христиан деп, олар бөліп тастайды да, біз мұсылманбыз деп қойды. Егер Құдай Исаны жерге жіберіп жатса, онда одан мұсылман. Сонымен қалай боламыз? Ислам боламыз ба, христиан боламыз ба, мұсылман боламыз ба, кім болатындарын білмей қалдыңдар ғой. Өтіріктің арты бір тұтам деген бар, ақиқаттың ең арты бетіңе бетпе-бет, жүзге жүз келген кезіңде, айнаға қараған кезде өзіңді көресің, қаншалықты сен шыншылсың. Адамның ақиқаты айнасы, адамның ары жүрегінің соғысы, намысы. Сондықтан айттым ба, 16 ноябрьде келеді деп, келеді. Бірақ кім шығады? Мәселе осыда. Бірақ шығады, Балқаштан шығады. Өліп кетсеңіздер де. Өйткені бұл жердің бетіне ақиқатты, діннің ақиқатын, уахидың ақиқатын, өмірдің жалған екенін, біз өмірде жалған деген сөз түсіңдір, бір-бірімізге ұрпақтан ұрпаққа жалғану керек екенімізді, және ғылымның ақиқатын, соның ішінде ең тереңі сөз өмірдің ақиқат екенін. Сен қанша мықты болсаң да, тілің жоқ болса ештеңе айта алмайсың. Жер жаратылғанда сөз пайда болған. Сондықтан сөз құдіреті бәрін тізерлеп табынатын күн келеді. Құранның ішінде жазған, ақыр заман келген кезде сүр үрленеді деп. Сөйтеді да айтады, музыка харам дейді. Бар болыңыздар ағайын, тек ақиқат болсын.